Сіздердің ең жақсы көретін ойындарыңызды GTA ойнайтын боламыз. Бұл соңғы бөлімі. Мен алдында айтқанмын, 10 бөлім, бірақ бұл 6 бөлімге шейін жетіп кетті. Өткенде қорқынышты бала туралы деген сол сияқты 6 бөлімге шейін жетті. Қасымда мен бармын. Иә, інім бар. Ал Контр ойнаймыз бүгін. Бүгін, достар, бұл соңғы бөлім болғанымен, бұл ұзақ болады. 15 минуттай болады. Мен күнде әр видеом 9 минут, 9 минут емес, 8, жоқ, 8 емес, 7, 4 минут болады. Өткендегі 5 бөліміміз 2 минут болды ма? Білмеймін, 4, 4, 5 бөлімдері 2 минут болды. Ал, Достар, ал бүгін бұл 15 минуттай болды. Достар, бұл ойын менде де бар. Иә, бұл інімді де ойнайды бұл. Бұнда осы ойынды ойнадым. Бұрында мен осы ойынды ойнадым. Бұл соңғы бөлім болды, бұл бөлім ұзақ болды. Мен бұны Бесінші бөлім емес, үш, төртінші бөлім болды. Ал іні қасында қарап отыру. А, болады. Қарап отырады. Айтып отырады, мына жақта адам бар, мына жақта адам жоқ туралы мен айтып отырмын. Иә, картадан да көрініп тұрады. О, мына жүр. О, стоп. А, мықты, мықты. Қазір мыналарды аяғымыз. Достар, бұл ең соңғы бөлімі. Сіздер сүйікті бөлімдеріңіздің. Достар, айтпақшы, сіздерге білмейтін болса, үстінде 1-2 сағаттан кейін Чарли Чарли үшінші бөлім шығуы мүмкін. Чарли Чарли онша қызық емес шығар, бірақ та қызық шығар. Чарли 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 төрт бөлімге шейін жетеді. Чарли Чарлидің үшінші бөлімі шықсын десеңіз, комментте жазып кетіңіздер, соны түсіреміз. Ошо зат. Қай ойынны айтасыздар, соны түсіреміз. Бірақ достар, сіздер тағы сіздер бар емес па, мына ойынды ойна, мына ойынды ойна, ойнаймыз ғой, бірақ память жетсе ойнаймыз, а память жетпесе ойнай алмаймыз. Басқа ойын айтыңыздар сол кезде. Память жетпей Памяті аз. Ондай 20 память, 36 память. Әйтеуір 100-ден ба. Әйтеуір 50-ге жетпесе. Бес памяттер болса болды. 50-ге жетпесе болады. 49, 48 көтере алатын шығармын. Иә. 50 көтере алатын. 100-ге шыққан болады. 100 память алу керек. 100 емес, 111 сияқты. Достар, бұл ойынды ойнағыларың келсе, GTA 5. GTA 5 емес. GTA басқа ойындар шығатын сияқты. Біреулер жазып қойыңыздар. Ойнағыларың. Қызық ойын. Айтпақшы, достар, бұл ойынды шығарсыздар да, Counter Strike'ты қалай ойнайтынын білесіз. Ол үшін мына ойынды GTA сіз бұны білмейсіздер ғой. Қазір осы бөлімнің соңында. Бұның ішінде екеу бар. Бірінші екеу тұрады. Сосын екеудің астында екеу. Сосын барып үшіншісін басасыз да, ол осы кнопка, төртіншісін ол аяқ. Адамдар ұрып өлтіреді. Е, бұл шуамайды. Тып тыныш отыр. Үйдің соңында, үйдің соңында суретін қосқан. Сен атын скриншот алған, сосын барып атын жақындап көріңдер, сосын жазып алсаңыздар. Иә, оп оңай бұл ойында, бірақ та кім көп адам өлтіреді контрда, сол ұтады. Сосын барып суретін алмасаңыз, суретке жақындап көріңдер. Бұл ойын ағылшынша, ағылшынша. Осы ойында да ағылшынша ойын жазылып тұр ғой. Екінші ойында жатырмын мен. Осы ойынның атқан түсінбеймін. Кейбір жерде басқаша, кейбір жерде пиу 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 болады. Пистолетке осындай. Пистолетпен де атып болады, сосын не пистолет, а пистолет не ғой. Бірақ пистолет қолданатын жоғары көтеріле береді. О, а достар, сіздерге бір жаңа мен өзім бір рет ойнап көрдім. Ой, ұстаған. Достар, мен каналымның атын өзгертіп қойдым. Это ағылшынша Қуанышұлы Мейірбек, Мейірбек. Қуанышұлы емес, Қуаныш сияқты. Қуаныш Мейірбек деп шығады. Это Диплом керек. Еще диплом жазылып тұр. Мен оғым. Я, жеңілсің я. Ағылшынша бұл кейбіреулер білмейтін. Мамалар емес, бұл. Мен кейбір адамдар білмейді екен ғой. Мүмкін кішкентай. Не айтып кеттің, контр туралы айтып отырмын. Бізге контр керек, мава бар, осындай керек емес қой. Сонымен жүзеді. И мен де менің каналым таба алмай қалса. Е, достар, мен біздің дауысымыз естіл, достар, біздің дауысымыз естілмей жатқан шығар. Ойын дауысын азайтамын. Осында ойын дауысы қатты, сол үшін азайттым. Кейбіреулер естімей қалса, басынан бастан келеді. Дауысын қатты қойыңыз, сол естисіз. Дұрыс. Бұл соңғы бөлім, сол үшін бәрін жырту керек. Ойын кетіп қалды. Достар, ана бір жақ кетіп қалды. Қазір келеді. Күте тұрайық олар. Енді. А, достар, сіздер ойнайсыз. Сол. Екі көрейік, өлеміз. Достар, қараңыздар. Шығып алды. О, аңғар. О, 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 қайсы? О, мынау, мынау. Мә, мынау жеңіп кетті. Достар, қараңыздар. Қараңыздар, кім жеңіп кетті. Достар, осы енді тағы бір рет ойнайық. Кішкентай ұтқан кезде ерсі шығамын. Біреу биле тұрып, қасынан бір адам Достар, очки. Достар, осымен видео аяқталмайды. Біз екінші рет ойнаймыз. Жаңа айтқан болатынмын мен. Бұл соңғы бөлім, сол үшін. Енді мен ойнап тұрмын, мына. Достар, енді інім ойнайды. Бір же тоқта, қазір картаны, осы картаны таңдап, осы карта жұмды. Ініме таңдап беріп жатырмын. Болды, енді інім ойнайды. Інім ойнағанын көріңіздер. Інім қалай ойнайды екен. Мен оғым нем атшы. Ох. Я, мен ойнайын сияқты не істеп кеттім. Қолына Достар, менің інім бар десе, бұл ойын жаңа жазып алды, сол үшін дұрыс білмейді. Ал мен ойынды кеше жазып алдым. Кеше жазылсам да білемін. Еще бұрында да ойын мың рет ойнағанмын мен бұл ойынды. Достар, Сол үшін. Мына қарап, неге это қолында это кәдімгі біз сияқты мылтық, бірақ екі оқтан өлтірді. Ал біз мылтық Е, оның басқа, оның оқ көп болуы мүмкін. Немесе оғы басқаша болуы мүмкін. Или О, мынау жеңіп кетті. Или соған ұқсас бір это. Достар, кішкене дауысын шығарайын да мына ойынды. Кішкене қаттырақ сөйлейік. О, бергелі. Бергелі. О, достар, көрдіңіздер ме? Бір адам екі аяғын да айырып тастаған емес. Айырып жібересің ғой, жыртып. Айырып дегенде қалай? Айырып деген білмеймін, мағынасын білмеймін. Мағынасын. Айырып деген мағынасы жырт деген сияқты ғой. Е, мен мына жерге барған жоқпын. Кесіп. Мен осы жерге барған жоқпын. Айырып кесіп. Е, бардым ба? дегенде. О, аңғараңыздар. Аңғара. Айлық коджи. О, көрдіңіздер ма? Өзі астыға түсіп кетті, мылтық жоғары кетіп қалды. О, біреу қасымызда тұрып атып тұрсақ та, анау өлмей қалды. Екеуміз бірге өлуіміз керек еді ғой. Менде сондайлар болады. Міне, міне, мынау мені өлтірген, міне. Осы ғой мені өлтірген. Өзі жерге құлата, мылтығы аспанға лақтырды. Ойбай. Достар, мен бомбаны лақтырып алдым да, мен бомбаны өз өзіме лақтырып, өз өзім қол жұмсадым. Қол жұмсадым деген мағынасын білесіздер ма? Білсеңіздер, комментарий жазып кетіңдер, мен мағынасын білемін. Қол жұмсадым деген, коммент жазбай ақ қойыңыз, айта салайын. Қол жұмсадым, өз өзіме қол жұмсадым деген, өз өзімді өлтірдім деген сол. Өз өзім, байқамай бомбаны өз өзім лақтырып алдым да, жарылып кеттім өзім. О! Салам алейкум. Осы ғой жаңа өлтіріп кеткен. Дәс, бүкіл жер сенікінде. Иә, достар, мен денем сап сары ғой, соның іші киім де қып қызыл, ботма киетін де қып қызыл. Ма, сені өлтір, сені өлтіргенде көйлегі киім. Мен копировать етіп алғанша. Достар, сен, достар деп асылы сен анандай болып тұр ғой, бір адам сен, бір адам сені өлтірді, содан келесі катка сен көресің де, соны өлтіргің келетін кезде ол не түсін ауыстырып тастаса, түсінбейсің ба? Түсін ауыстырып үлгермейді ғой. Білмеймін, в общем. Келесі каткада да. А, кейін ауыстырып тастаса, білмеймін. Достар, пиу, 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 пиу деп жатырмын. Я, пиу, пиу қалай сонда? Пиу, пиу, пиу. Пиу, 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 пиу. Достар, қазір осы катка біткеннен кейін уже видео аяқталады. Соңғы видео ұзақ болады. Достар, менде это енді мен өзім туралы. О, достар, мына жастың қара, еңбектеп жүр. Е, бөпесің ба, не еңбектеп жүретін? Достар. Нарым, жігітше, жігіт ұқсап жүрші. Ойбай. Достар. Достар, қазір біреу пам. Ойбай, жоқ, ілініп тұрмын, көрдіңіздер ма? Пам пам барым пам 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 билеп кетпейсің кәдімгі. Білесіз дос, біреу өткен кезде пам пам барим пам пам билеп кетеді ғой. Достар, это О, менде өзі ертең бір видео шығады. Ертең қашан екенін білмеймін, әйтеуір шығуы мүмкін. Гренни 3 шығады. Иә, бұл Гренниді білсеңіздер, комментке жазып кетіңіз. Гренни. Айтпашы, достар, Гренни 3 шықты ғой, білесіздер ма? Гренни 3 деген не? Кейбіреулер өтірік өтірік дейтін. Плей Маркетке Гренни 3 деп жазсам, ең бірінші Гренни тұрады. Сосын ана астында Грандпа тұрады, оның астында Гренни 3 тұрады. Гренни 3-те, Гренни 3-ті неге айтайын, короче, Гренни деген әйелі, оның күйеуі Грандпа, ал оның ол күй Грам күйеуі, короче, Грандпа мен Греннидің қызы бар кішкентай. Ол қыздың аты Слендрина. Гренни 1-де, Гренни 1-де Греннидің жалғызы болады деп, ал Гренни 2-де кім, Грандпа да болады. Ал Гренни 3-те Слендрина, Грандпа, Гренни үшеуі де болады. Бірақ Гренни 3-те қиын. Иә. Үш адам. Мен оны өте алмадым. Үш адам бір жабылады ғой. Достар, это әркім қалай екенін айтты. Гренни это кәдімгідей, бірақ жаяу үшеуі қиын. Ал Грен, ал Грандпа это жаяу жүр, ол тез жетіп, қолына мылтық. Ал Слендрина кейбіреу шықпады. Артқа қарасаң, артқа қара жүрсеңіз шығып кетеді. Ұзақ қарап тұрсаңыз да, ол өлтіріп тастайды. Ол кезде алдарына шыққан бойда артқа қарап жүрмейді. Кейбір кезде қарауында қалады. Сол жерде қарап бір минуттан кейін ба өлтіріп кетеді. Қиын. Гренни жай, Грандпа тез, вообще Слендрина вообще жоқ болуы. Кейбір кезде шатады олар. О, алтын, алтын сияқты түсті деген. Жаман алтын сияқты. Мен кеттім, бәрін айыра беремін. О, міне осы ғой мен. А, жоқ, бұл емес. Тура менікіндей ғой киімі. А, адам неге бүйтіп скорость, а я такой қолды ғой. О, міне. Сен балау? Жоқ, бұл емес. Сондай үйретті. Ал достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен болған мен, Қуаныш Асылбек, және де сіздермен болған мен, Қуанышов Асылбек, және де Apple. Қуаныш Мейірбек. Никостың каналы ағылшынша Қуаныш Мейірбек деп жазсаңыз, ағылшынша жазсаңыздар шығады. Ол жаңадан бір видео түсіреді. Ал менің бұл соңғы видеом, соңғы видеом дегенде GTA-ның соңғы видеосы. Ал сау болыңыздар. Давай.